Тасқыннан зардап шеккен тұрғындарға әлеуметтік төлемдер бекітілген мерзімнен бұрын берілуде. Негізгі жұмыс 1 қыркүйекке дейін жалғасады. Бұл туралы премьер-министрдің орынбасары Тамара Дүйсенова мәлімдеді. Айта кетейік, зардап шеккендерге 370 мың теңге көлемінде бір жолғы төлем қарастырылған. Бүгінде оны 11 мыңнан аса отбасы алды. Үкімет азаматтарға бүлінген үй заттарын алу үшін қосымша 550 мың теңгеге дейін көмек көрсетеді. Сонымен қатар эвакуациялық орталықтарда болған 4 мыңнан аса бала сауықтыру лагерлеріне, колледждер мен жоғары оқу орындарының жатақханаларына орналастырылды. Түлектерге дайындалуға қосымша уақыт беру үшін оларға ұлттық бірыңғай тест бөлек кестемен өткізілетін болады. Тесттен төмен бал алған жағдайда биылғы ахуалға байланысты қаңтар мен наурыз айларында тапсырған тесттердің үздік нәтижелері ескерілетін болады. Қазір қосымша нысаналы гранттар бөлу жағы да қарастырылып жатыр.